діни экстремизм мен терроризмге қарсы 2013-2022 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарлама аясында бұл бағдарлама бұдан соңды 2013-2020 жылдыққа да болған бағдарлама әр 5 жыл сайын ауысып отырғандықтан бұндағы мақсатты топтар деген болады. Мемлекеттік бағдарлама аясында діни өшпенділік пен қоғамда алауыздықты тудыратын азаматтармен жұмыс жасау үшін оңалту арнайы біздің орталығымыз бар. Дін мәселесі бойынша ақпараттық талдау орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесі дін істер басқармасына жанындағы сол жерде оңалту бөлімінің мамандары үш бағытты жүзеге асырады. Бұл бірінші оңалту және бейімдеу бағыты, екінші психологиялық оңалту, үшінші әлеуметтік оңалту. Оңалту жұмыстары біздерде мұнай және газ сервис мекемелерінде жолға қойылған. Вақтылық әдіспен жұмыс жасайтын азаматтар деструктивті ағымның идеологиясына ұшырап, өздеріңіз білетінде Сирия, Ирак аймағына аттанып кеткен болатын отбасылармен бірге. Сол себептен де осы біріншіден оңалту жұмыстары мұнай сервис компаниясындағы вақтылық әдіспен жұмыс жасайтын мекемелердегі жұмысшылармен жұмыс жасауға байланысты болды. Әрине, әр жұмыстың өзінің қиындығы бар, оңалту жұмыстары қиын болды, кездесуге келмей, жеке жұмыстар жасағаннан кейін оңалту процесі жүзеге асты. Біздің тәжірибемізде болған бір ғана әйел азаматпен жұмыстың мысалы, ол кісі такерліктің бағытқа кіріп кеткеніне 8 жылдан астам уақыт өткен, 4 баласы бар, жолдасы экстремизм бойынша сотталған. Сол азаматпен 6 жыл жұмыс жасаудың нәтижесінде ғана толығымен дәстүрлі ислам бағытына оралып, оралғаннан кейін өзінің ризашылығын білдіріп, біздің ақпараттық түсіндіру жұмысын жүргізетін топтың мүшесіне айналып, өзі де осындай диссертативті ықпалына ұшыраған әйел азаматтардың арасында мен кезінде осындай бағытта болып едім, қазіргі таңда оңалдым деп айтқан азаматтар бар болды.